елімізде келесі жылдан бастап ақылы жолдар көбейет. ұзындығы 1200 шақырымдық төрт трассаға ақылы жүйе енгізілмек көлік министрлігінің мәліметінше қызылорда арал бағытындағы төрт жүз елу бес шақырым жол ақтөбеден ресейдің орынбор маңындағы шекарасына дейінгі және қостанайдан ресейдің троицк қаласына дейінгі аумақ ақтаудан бейнеуге дейін төрт жүз елу төрт шақырым жол үшін енді жүргізушілер белгіленген тарифті төлейді қазіргі таңда үш мың екі жүз шақырым жол ақылы соңғы он бір айда төлем бар жолдардан ел қазынасына жиырма алты да бес миллиард теңге түскен Женгіл көліктері бірінші санаттағы жолға жылына 1 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, жүк көліктері 20 мен 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, ал екінші санаттағы жолға женгіл көліктерді нақалым байды. Жүк көліктері жылына 12 мен 60 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлейді.